Саламатсыздар ма, құрметті Ақмола облысының тұрғындары мен қонақтары. Мен Нұранды Мирасимбинқызы, Ақмола облысы санитариялық-эпидемиологиялық бақылау департаментінің тамақтану объектілерін қадағалау және бақылау бөлім басшысы болып табыламын. Бүгін сіздерге тамақтан улану жайлы айтып беремін. Тамақтан улану әсіресе көктемгі жазғы мезгілде ең жиі кездесетін инфекциялық аурулардың бірі болып табылады. Кез келген тамақтан уланудың негізгі себептері ол тамақ өнімдерін өндіру кезінде, оны дайындау кезінде, сақтау және жеткізу кезіндегі санитариялық-эпидемиологиялық талаптардың бұзылуы, және де тағам өнімдерін сақтау кезінде температуралық режимнің бұзылуы, және де оның жарамдылық мерзімін сақтамау кезіндегі пайда болатын ережелер, бұзылушылықтар тамақтан улануға алып келеді. Негізгі тамақтан улануға себеп болатын факторлардың бірі, яғни тағам өнімдері, ол бізде тез бұзылатын тағам өнімдері. Тамақтан уланудың дамуы бойынша ең қауіпті өнімдер, ол бізде тез бұзылатын тағам өнімдері болып келеді. Тез бұзылатын тағам өнімдері дегеніміз не? Ол сақтау температурасы 5 тәуліктен аспайтын, және де сақтау кезінде белгілі бір температуралық режимді сақталуын талап ететін тағам өнімдері болып келеді. Мысалға олар сүт өнімдері, шикі жұмыртқа, балықтан жасалған өнімдер, әсіресе шикі балықтан жасалатын өнімдер, және де кілегейі бар кондитерлік өнімдер болып келеді. Тағам өнімдерін сатып алу кезінде, ең бірінші, егер ол қаптамада болған кезде, қаптаманың сыртындағы ақпарат өнімге сәйкес болу керек, және де сатып алған кезінде міндетті түрде оның сақталу ережесі, сақталу жарамдылығы, және де қаптамасын ашқаннан кейін қандай жағдайда сақталу. Құрметті жерлестер, мен сіздерге қарапайым ережелерді айтып бердім. Толығырақ осы видеоның сілтемесінде ақпарат болады. Қарапайым санитариялық эпидемиологиялық ережелерін сақтаңыздар, тамақтан уланудың алдын алайық.